Талдықорғанда алдағы 1-2 жылдың ішінде бүлдіршіндердің балабақшамен қамту 100%-дық деңгейге жетеді. Бұл балапан бағдарламасы қабылданған 7 жылдың ішінде атқарылған ауқымды жұмыстардың жемісі, дейді қалалық білім бөліміндегілер. Қазір облыс орталығында мектепке дейінгі 61 мекеме бар, бұларда 8000-ға жуық бүлдіршін тәрбиеленуде. Яғни қала бойынша балабақшамен қамту бүгінде 92%-дан асып отыр. 3-6 жас аралығындағы 1142 бала кезекте тұр. Бүгінде әрқайсы 280 орындық 3 балабақшаның жобасы әзірленіп жатыр. Жеке кәсіпкерлермен, үлкен инвесторлармен түсініктеме жұмыстар жүргізіліп жатыр. Енді алдағы уақытта ниет білдіріп жатқан кәсіпкер болатын болса, біз қолма-қол жұмыс жасауға дайынбыз.